Коронавируспен ауырғандарға вакцина егу керек пе? Иммунолог Елена Ковзель маңызды сұраққа жауап берді. Маманың айтуынша, инкубациялық кезеңде жүрген және коронавирусты науқаспен байланыста болған азаматтарға вакцина егудің қажеті жоқ. Научно обоснованные данные, и которые доказывают то, что ғылыми негізделген деректер бойынша тіпті біздің пациенттерде антиденелердің үшінші немесе алтыншы айдан нөлге дейін азаюын байқаймыз. Бұл науқастарда сақталатын жасушалық иммунитет жеткіліксіз болуы мүмкін екендігі түсінікті. Тұрақты жасушалық иммунитетті сақтау үшін инфекцияның жеңіл түрін жеңгендерге вакцинация қажет екені сөзсіз. Вакцинация қабылдау үшін науқаста аутоиммунды аурулар, ВИЧ пен гепатит болмау керек. Суық тиюді вакцина алдында емдеуге тура келеді. Иммунолог маманы Елена Ковзель сонымен қатар Спутник V вакцинасының құрамы туралы айтты. 1 ақпаннан бастап қазақстандықтар екпала бастады. Сарапшылардың пікірінше, Спутник V құрамында әдетте жанама әсерлер тудыратын зат жоқ. Полиэтилен гликоль является в какой-то степени. Полиэтилен гликоль бұл белгілі бір дәрежеде аллергиялық реакциялар тудыратын зат. Олар вакциналардың екі сынағында байқалды, бірақ Спутник V құрамында полиэтилен гликоль жоқ. Біз ешқандай жанама әсерлер болмауы мүмкін деп болжаймыз. Бастапқы кезең мұндай аллергиялық реакциялардың байқалмағандығын көрсетті. Бірақ вакциналар жанама әсер етпейді деп 100% айта алмаймын. Коронавирустық инфекцияны бірінші кезеңде жеңу мүмкін емес. COVID-19 инфекцияның алдын алу үшін вакцинаны бірнеше рет қабылдауға жет. Мамандар коронавирусты қазақстандықтар жылына бір рет қабылдайтын тұмау вирусына қарсы екпемен салыстырды. Это, конечно, все зависит от структуры вируса. Бәрі вирустың құрылымына байланысты. Егер тұмау вирусына ұқсас вирустың РНК құрылымын ескерсек, популяцияға 1-2 жылдан кейін қайта вакцинация жасау қажет болуы мүмкін. Бірақ бұл сәйкес антиденелердің құрамына және вакцинадағы жасушалық иммунитеттің белсенділігіне байланысты. Санитарлық дәрігерлер вакцинацияны панацея деп санамаса да, вакцинаны мүмкіндігінше көп адам қабылдаған жағдайда ғана біз әдеттегі карантинсіз өмірге ораламыз деп мәлімдеді. Неғұрлым көп адам вакциналанған болса, патогендер үшін жаңа жұқтыратын адамды табу қиын болады. Сіз бас тартпас бұрын ойлануыңыз керек, өйткені бұл тек өзіңіздің алдыңыздағы жауапкершілік емес, сонымен қатар вакцина қабылдай алмайтындардың алдындағы жауапкершілік. Біз вакцинаны қаншалықты көп алсақ, инфекция соғұрлым аз тарайды. Бұл вакцинаның негізгі мақсаты адамдар арасында инфекцияның таралуын тоқтатып, вирусқа қарсы иммунитет қалыптастыру. Айта кетейік, жыл соңына дейін Қазақстанда 6 миллион адамға вакцина егу жоспарланып отыр.